Ұлысың ұлы күні Наурыз мейрамы Алматы облысында да сән салтанатымен тойланып жатыр. Жетісудың бас қаласы Талдықорған бүгін мерекелік көңіл күйдің керемет ордасына айналды. Жаса жасамыс та мәз, Наурыз көжеден бастап ұлттық дәмдердің алуан түрі дастархан мәзірін жайнатып жерді. Ән шырқалып спорттық сайыстар өтуде. Жетісудағы Наурыз нақыштары туралы әңгімелеу үшін осы өңірдегі тілшіміз Тілеуғабыл Мыңжасарға дәл қазір тікелей эфирдің тізгінін бермекпіз. Армысыздар, қымбатты көрермендер, Жетісу жердің жәннаты, топырағы құнарлы, табиғаты шырайлы. Қазір күн жылынып, көктем белгілері сезіліп жатыр. Талдықорғандағы Наурыз мейрамы қала маңындағы бұлақ көздерін ашып, көшелерге ағаш көшеттерін отырғызудан басталды. Мұнан кейінгі қызықшылықтар жастар саябағы мен оның маңайындағы алаңдарда жалғасты. Тоты дайын таранған Талдықорғанды этно ауылдар тіптен түрлендіріп жіберді. Қазға тартылған киіз үйлер өзінше керемет. Наурыз көше, бауырса, құрт, ірімшік, бәр осында. Бір сөзбен айтқанда, дастархан дәмге жүректер әнге толды. Адамдар бір-біріне ақ тілеу айтып, ақындар айтысы мен спорттық сайыстарды бірге тамашалады. Суретшілер көрмесі ұйымдастырылды. Театрландырылған көріністер қойылып, концерттік бағдарламалар көрсетілді. Наурыз жыл басы. Жер бусанып, тіршіліктің тәтті кезеңі басталады. Мал төлдеп, ақ молаят. Ең бастысы, Наурыз ұлттық салт дәстүрді насихаттайды. Халықты береке-бірлікке ынтымаққа ұйыстырады дейді жетісулықтар. Бүгінгі мерекеге этномәдени орталықтар әкелген базарлықтар аз болған жоқ. Ән, би, тағам мен киімнің алуан түрлі үлгісі көрсетілді. Қазір менің қасымда Талдықорғандағы Алматы облыстық ұйғыр этномәдени орталығының төрайымы Әсия Ахметова тұр. Айтыңызшы, бүгінгі мерекеден қандай әсер алдыңыз? Жылдағыдан бір өзгешеліктер байқалады ма? Бірлікті елдіктің темірқазығына балап келген қазақ даласына әз Наурыз құт береке әкелсін. Биылғы Наурыз ерекше, өйткені киелі Жетісу жерінің орталығы Талдықорған қаласындағы жаңа саябақта өтіп жатқан Наурыз мерекесі бүкіл тұрғындардың қуанышына ортақ. Кеуделері қуаныш кернеген әрбір тұрғын бүгін әрқайсы бірін-бірі құттықтап жатыр. Мәңгілік ел болу жолында бірлік пен тірлік жарасқан Жетісу халқы қашанда жеңіске жете бермек. Рахмет. Бүгін Алматы облысының барлық аудан қалаларында Наурыз мейрамы ерекше сән салтанатымен атап өтіліп жатыр. Ал Талдықорғандағы көпшілік серуені қас қарайғанша жалғасады. Соңынан өнер шеберлерінің концерті болады. Біздегі ақпарат осындай әзірге. Астана. Жетісудың бас қаласы Талдықорғаннан бізбен бірге тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Тілеуғабыл Мыңжасар.